Сахна әдебін бұзған әртістер 6 миллион тенгеден аса айыппұл төлеу мүмкін. Бұл туралы мәдениет және спорт министрлігі мәдениет комитеті төрағасының орынбасары Күміс Сейітова айтты. Орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте тікелей байланысқа қосылып отырған Асылбек Данияр айтып береді. Асылбек, бұл заң қашан күшіне енеді? Бұл заңның қашан қолданысқа енгізілетіні белгісіз. Министрлік өкілдері өзгерістер мен толықтырулар енгізу ауқымды процесс екенін айтады. Құжатта әртістердің концерт және басқа да мәдени іс-шара кезінде сахна әдебін сақтаудан бөлек фонограммаға қатысты талап қойылды. Өнер иесі сахнаға алдын ала жазылған әнмен шықса, көрермендерді ескертуі тиіс. Бүгінгі күні біз бұл мәселені пысықтап жатырмыз. Атап айтқанда, заңды тұлғаға айыппұл 150 МРП-дан басталады заңды тұлғаға, жеке тұлғаға, заңды тұлғаға. 2000 МРП-дан айыппұл салуды қарастырып отырмыз, бірақ бұл әлі заң жобасына енгізілген жоқ. Бұл тек қана біз процедурасын өтіп отырмыз. Біз қоғамдық талқылаудан өттік, жаңағы артистермен, өздерімен кездесіп, жаңағы ұйымдастырушылармен кездесіп, осы мәселені талқыладық. Қарсылық ешкім білдірмейді. Қазір ата-аналар тарапынан арт спорт бағдарламасына қатысты да шағым көп. Бұл орайда ұлттық заңнамаға сәйкес қызметті ұстанушылардың барлығы орта және кіші бизнестің өкілі болғандықтан заңнама аясында министрлікте жергілікті атқарушы органдарда тікелей барып тексеру құзыры жоқ. Тек шағым түскен жағдайда ғана құқық қорғау органдары тексеріс жүргізетінін айтты. Сондай ақ бұл бағдарламадағы аса ауыр спорт түрлері алынып тасталмақ. Мендегі бар ақпарат осы. Ақерке, рахмет, Асылбек.